Сәлем, достар! Қалайсыздар? Бүгін Бәйдібекке пранк жасағым келіп тұр. Екеуінің реакциясын бірге көретін боламыз. Жалпы мен пранк жасай алмайтын адаммын. Пранк жасап көрмегенмін, бірақ бүгін бірінші рет пранк жасап көрсем деген ойдамын. Бірге тамашалайық. Я еще коктейль жасап, коктейль жасап беремін. Бір рет де. Мен де қазір сабақ басылып қалды, қазақ қалды. Ал, дайынсыңдар ма? Иә. Сұрақтар қоямыз, сұраққа жауап бересіңдер, окей? Иә. Жарай ма? Сұрақтар қойылады, соларға иә, жоқ деп қана жауап береміз, иә, Жантөре? Иә. Жантөре, жарай ма? Қатысасың ғой, иә? Қатысасың ба? Қатысасың ба? Қатысасыңдар ма, Жантөре? Иә. Былай болады, иә, сұрақтар қойылады, сол сұрақтарға жауап береміз, бірақ телефонды тастау керек, жарай ма? Ей, телефонды тастап қойыңдар, мына жерге қойып қойыңдар, өшіріп қойып қой. Қазір сендер ойнап кетесіңдер. Жантөре, сен де қойып қой мына жерге, тез, тез болыңдар. Аха, мен баяғымды ашып қойдым. Мәссаған, молодец! Енді отыр. Қойды сабақ. Аха, ал қазір тұра тұр. Ойбай, тұра тұрыңдаршы, маған біреу звондап жатыр. Алло, алло, қалайсыңдар? А, жақсы, өздерің қалайсыңдар? Балалар қалай? Не жаңалық, не істеп жатсыңдар? А, иә. Ей, сен менің балаларым сияқты тәрбиелемейсің ба балаларыңды? Иә, менің балаларым ақылды, иә. Мә, біз ерте тұрамыз, тұра сап екеуінің қалаған нелерін пісіріп беремін, жұмыртқа пісіріп беремін, Бәйдібекке жұмыртқа қуырып беремін, иә. Я еще коктейль жасап, коктейль жасап беремін. Бір рет де. Иә, и заңғар жұмыста ғой көбінесе, сол екеуімен мен боламын ғой үйде. Иә, біз аптасына 7 күннің жетеуінде де қыдырамыз. Бұл 7 күн қыдырмаймыз ғой. Анда сонда ғана. Иә, Бәйдібек, не үшін томпақ дейсің? Ана күнде бургер алып бере берсем, мен балаларыма күнде бургер алып беремін, бір емес, үш талдан алып беремін. Иә, содан ғой Бәйдібек толып кетті, бургер көп жейді, күнде жейді, прикинь. Обедте де алып беремін, сабақтан кейін кезінде, сабақтан кезінде дайын тұрады, сабақтан келе салады да, бургер жейді. Иә, сосын ужинға тағы бургер беремін. Иә, сол витамин ішеміз күнде, неше түрлі кружоктарға барып жүрмін ғой еще бұларды. Жантөре деген биге барып жүрген. Жантөре неге қатыстырып жүрмін? Иә, скоро конкурсқа, жарысқа шыққан екен, қазақша қамажай билейді екен Жантөре. Иә, сол, иә. Біз, иә, еще сабақтан келеді. Мен айтпақшы, бұларға вообще сабақ оқытпаймын ғой, өзі біледі сабақ оқи ма, оқымай ма, вообще оқытпаймын, вообще оқытпаймын. Бәйдібек вообще, Бәйдібекке мүлдем үй тапсырмасын орындатқызбаймын. Иә, и сөйте берсең, мән бермей қойсаң, өздері оқып кетеді екен, жақсы балалар болып кетеді, иә. Жантөрен енді, иә, Жантөре енді мектепке барайын деп жатыр ғой. Иә, ол күнде қазір деген Алдындары садикке бармай жүрді ғой, сол кезде күнде игровой ойнайтын жаққа барды. Тоймарттың ішіне. Күнде Тоймарттан шыққан жоқ қой ойнайтын жақтан. Иә. Иә, ана мамамдар жақтағы ше, шаңырақтағы Тоймарт бар емес па? Сол жерде игровой бар. Жандәурен, қанша теңге еді? А? Кіретін қанша теңге? Күнде бардың ғой, иә, сен? Жандәурен күнде барып игровойды ойнаған, иә. Иә, еще Бәйдібек те мектептен шыға сап. Иә, Бәйдібекті мектептен шыға сап сол Тоймартқа баратын ғой ойнауға. Иә, сол. Ой, біз бұларға полезный заттар ғана алып береміз, иә, өңкей. Күнде фруктылардан сок жасап беремін. Иә. Күнде неше түрлі соктар ішеді. Апельсиновый, банановый, коктейльдер ішеді. Иә. Сол. Иә, жарайды. Иә, ой, Мегаға біз күнде барамыз, почти 2 күннің бірінде барып жүрміз ғой Мегаға. Сол, аха, жарайды. Иә. Иә, как раз 7 май, ұлдардың мерекесі келе жатыр ғой. Ұлдардың мерекесіне ше заңғар айтып қояды, білмеймін, Бәйбекке айфон 16 алып берсек па деп. Сендер не алып берейін деп жатсыңдар? Иә. Иә, заңғар айтып жатыр ғой, что-то Бәйбекке айфон 16 алып берсек па деп тұр ғой. Иә, мен де айтып тұрмын, иә, керек, алу керек деп. Иә. Аха. Иә, мен қазір машинаны айдап жүрмін, өзім машина айдап жүрмін. Байбекті өзім мектепке апарамын таңертең. Түсте өзім алып кетемін, иә. Мектептен шыға сап тәттілерін алып қоямын. Сабақтан шыға салып тәттілерін жейді. Иә.